Жылқы жылын қорытындылап, Шардара ауданының әкімі Қамытбек Айтөреев те облыс әкімдігінде есеп берді. Шағалалы Шардарадағы жылт еткен жағымды жаңалық, қалада шағын аэропорт салынады. Бұған қажетті құжаттарды рәсімдеуді ширату керек. Аудан әкімінің баяндамасын талдаған облыс әкімі Асқар Мырзахметов осында қадап тапсырды. Өзге істердің орындалуы қай деңгейде? Тілші бейне материалында толығырақ. Шардарадағы 72 көпқабатты тұрғын үйдің кондоминиум нысан ретінде тіркелуін жылдамдатуда күннің өзекті мәселесі. Аудан әкімдігі биыл осы істі мықтап қолғалуы тиіс. Ал атқарылған шаруалар мына бағыттарды қамтиды. Былтыр ауданның өнеркәсіп саласында 2 ірі, 3 орта, 2 қосалқы кәсіпорын жұмыс істеп, 6 миллиард теңгеден астам қаражаттың өнімін өндірген. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша 11 жоба өңірлік үйлестіру кеңесінің қарауына ұсынылып, 7 жоба мақұлданған. Кәсіпкерлік саласының да көк жиегі кеңейген. Бюджеттің кіріс бөлігі бойынша 1 миллиард 661 миллион теңгені кіріс бөлігі, оның 1 миллиард 674 миллионға орындап, 13-те 2 миллион теңге артысып 100% орындадық. Шығыс бөлігінде сол 99-да 8% орындалды. Ал мына өнеркәсіп саласы бойынша да 2014 жылы біраз шаруалар жасалынды. Шардара ауыл шаруашылығын өркендетуге де қолайлы аумақ. Егін бітік шығып, дәнді және бұршақты дақылдар молынан жиналуда. Тамшылатып суғару әдісі бұл орайда 961 гектарға енгізіліп, 6 гектарға қосымша жылыжай салынған. Сыбаға бағдарламасы бойынша 800 бас ірі қарамал алу тапсырмасы 350%, ірі қарамалды қолдан ұрықтандыру жоспары 100% орындалды. Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламасының да ел шарапатын көріп отыр. Былтырғы жылы сол үлкен дарын мектебі 150 орындық жатақханасы мен 200 орындық үлкен мектеп ашылды. Қазіргі Шардара ауданының 2014 жылғы қорытындылары қысқаша айтқанда жақсы көрсеткіштермен аяқтадық деп айта аламыз. Аз кем-кемшілік ауданның құрылыс саласына қатысты айтылды. Жоспарлы көрсеткіштер өз деңгейінде орындалмаған. Бұл орайда облыс басшысы жауапты азаматтарға шара көруді міндеттеді. Бұл орайда тіпті жұмысын дұрыс ұйымдастыра алмаған ауыл әкімдері қызметімен қош айтысуы да мүмкін. Шардара ауданынан Маржан Шорабай, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.